Әрмен кеттік. Сұлулық пен сұлулық егіз ұғым. Дәл осы сөзді дәлелдеген Мисс Алматы сұлулық байқауының арулары мен журналист бұрымдылар жасыл алаңда түйісіп, теңбіл доп додасында бас қосты. Алматы қаласының әкімдігі мұрындық болған шағын футбол турнирі спорт күніне орай ұйымдастырылды. Қос команда бейне бір әлем чемпионатының финалына дайындалғандай. Әсіресе арулар командасы жеңіске жетеміз деп құлшынды матч алдында. Біз қатты жаттықтық демейміз, осы кеше ғана біз дайындалып жаттықтық. Бар болған бірақ сағат. Жастар денсаулыққа баулу мақсатында жасалып жатыр. Негізінде бұндай футбол ойнау жарысы журналистер арасында әдет емес, ғұрыпқа айналған. Уже нешінші рет ойнап жатыр. Мен өз басым екінші рет ойнайын деп жатырмын журналистермен. Дәстүрге айналған жарыста қылғалам шеберлері екінші рет жеңіске жетті. Әсіресе жасындай жарқылдап екі голдың авторы атанған хабар агенттігінің тілшісі Еркежан Бараева жасыл алаңда шеберлігімен әлемді тәнті еткен футболшылардан кем түспейтіндей ойнады. Қарсылас команданың қыздары да қарап қалмай бір голмен жауап берді. Қорытынды есеп 3-1. Кездесудің үздік ойыншысы атанған Назерке спорт мерекесінен ерекше әсер алғанын айтты. Сұлулық сайысына қатысатын әрбір қыз менің ойымша нәзік болып келеді. Солардың бірі мен, себебі мен үшін футбол ойнау бұл өте күтпеген жағдай болды, бұрын соңды болмаған. Және де мен сияқты сұлулық байқауына қатысатын қыздар кішкентайынан көбінесе әнге, биге, бейін болып келеді. Сондықтан қайтсек те ең бастысы жеңіс емес, менің ойымша ең бастысы талпыныс, ерлік. Бұл қасиеттердің барлығы менің командамдағы қыздарда табылды. Көріп тұрғандарыңыздай мен ең үздік ойыншы атандым. Кездесудің соңында жеңімпазға тиесілі алтын кубок журналистер командасына беріліп, барлық қатысушыларға арнайы сыйлықтар мен дипломдар табыс етілді. Естеріңізге сала кетсек, Алматы-Ару байқауының финалдық бәсекесі қыркүйек айында өтеді. Олжас Нұрасхан, Әлфіра Бекөзнецов, Алматы телеарнасы.